Саламатсыздар ма, балалар? Бүгінгі тоқталатын тақырып – кулон заңы. Осы сабақ барысында қарастырылатын сұрақтар – электр заряды, электр зарядының сақталу заңы, магнит өрісі және вакуумдағы электростатиканың теңдеулері. Зарядталған бөлшектердің арасындағы өзара әрекеттесу – электромагниттің әрекеттесу деп аталады екен. Бұл процесс электр заряды не магниттік моменті бар бөлшектер арасындағы электромагниттік өріс арқылы берілетін өзара әсер. Электромагниттік өзара әсерлесудің де өзіндік әмбебеп қасиеттері бар. Олар, яғни, әртүрлі зарядтар арасында тартылады және бірдей зарядтар арасында тебілетін құбылыстар байқауға болады екен. Әртүрлі зарядтардың әрекеттесу жағдайында тартылыс әсері, ал бірдей зарядтар әрекеттескенде тебілу әсері байқалады. Электромагниттік зарядтар қатысуымен болатын барлық процестерде заряд, импульс, энергия сақталу заңдары орындалады. Электромагниттік байланыстың арқасында атомдар, молекулалар және макроскопиялық денелер пайда болады. Электр туралы ғылымның дамуының алғашқы кезеңінде бұл өзара әрекеттесудің электрлік және магниттік компоненттері бір-біріне ешқандай байланыс түрде қарастырылып келді. Кейіннен Максвелл бұл екі күштің бір-бірімен өте тығыз байланыста болатын екендігін дәлелдеп көрсетті. Электромагнит өрісті сипаттайтын физикалық шамалар арасында мына көрсетілгендей қатынастар бар екен. Яғни, кернеулік, электр кернеулігі, E векторы, ол тең болады екен күштің зарядқа қатынасына. Және де мына D тең болады, эпсилон 0, көбейтілген эпсилон, көбейтілген E, бұл электрлық ығысу деп аталынады. Және қасында тұрған индукция векторы ол мю 0, көбейтілген мю, көбейтілген H. H деп отқанымыз, бұл яғни магнит өрісінің кернеулігі. Анау E электр өрісінің кернеулігі болса, H магнит өрісінің кернеулігі. Мұндағы мю 0 деп отқанымыз, магнит тұрақтысы оның мәні бар екен. 4π көбейтілген оның минус 7 дәрежесі, генри бөлінген метр. Мю деп отқанымыз, ортаның магниттік өтімділігі. Мына жерге көңіл аударсаңыздар, балалар, стационар өріс үшін мына қатынас: тұйық интеграл E dl тең 0. Яғни тұйық өрісте жасалынатын жұмыс нөлге тең. Бұл біздің келесі сабақта осы формуланың қайдан шыққанын қарастыратын боламыз. Ары қарай жалғастыра берейік. Классикалық электродинамика макроскопиялық теорияларға жатады. Қолданылуы ауқымы өте үлкен болғанымен, бірақ бұл шектелген. Яғни өрістің және зарядтың дискретті сипаты құбылыстарға әсерін тигізбейтін кезде ғана электродинамика қорытындылары дұрыс болады екен. Теориялық физиканың маңызды бөлімі осы классикалық электродинамика мен және арнаулы сатысындағы теория болып табылады екен. Сол себепті болашақ ғалым, инженер, немесе техникалық қызметкерлер үшін электродинамиканың білімі таяз болмағаны қажет. Осы тұрғыдан теориялық физика пәнінің оның ішінде классикалық электродинамиканың болашақ маман үшін маңызы өте жоғары. Енді жаңағы қарасып отқан сабақтың басында айтып өткен электр заряды қарастыратын сұрақтың бірі электр заряды, соған тоқталайық. Электр заряды бөлшектер мен денелердің сыртқы электромагниттік өріспен өзара әсерін, сондай ақ олардың электромагниттік өрістерінің өзара байланысын анықтайтын негізгі сипаттамалардың бірі. Электр заряды екі түрге ажыратылады және ол шартты түрде оң заряд және теріс заряд деп аталады екен. Электр зарядының бірліктерінің халықаралық жүйесіндегі, яғни С деп тұр, арада ол
орысша айтқанда система интернациональная дейді, сол қысқаша си. Бұнда өлшем бірлігі кулон екен. Тоқ тығыздығы деген ұғым бар бізде. Тоқ тығыздығы бұл тоқ бағытына перпендикуляр беттің бірлік аудан арқылы өтетін тоқ күшімен анықталады. Яғни тоқ тығыздығын бізде жи деп белгілейміз. Ол тең болады ДИ ОДС. Бұл өрнектен не байқауға болады? Бұл өрнектен S беттен өтетін тоқ күші осы беттен өткен тоқ тығыздығының векторының ағынына тең екенін шығады. Яғни ДИ тең болады жи өйткен ДС деп алатын болсақ, екі жағына интеграл жіберетін болсақ, мына қатысты алады екенбіз. Тоқ тығыздығын өткізгіштегі зарядтардың реттелген қозғалысының жылдамдығы, тоқ тасымалдаушылардың концентрациясы және тасымалдаушылардың заряды арқылы төмендегідей өрнектеуге болады. Жи векторы кім болады? Ку, эн және жылдамдық. Дененің электрлену кезінде электр зарядының сақталу заңы орындалады міндетті түрде. Тұйық жүйеде барлық бөлшектердің зарядтарының алгебралық қосындысы ешқандай өзгеріс қалады екен. Жүйе тұйық деп аталады, егер зарядталған бөлшектер одан сыртқа шықпаса және сырттан оған енбесе. Яғни қаншама заряд бар, N заряд болатын болса, Q1 қосылған, Q2 қосылған, тағы сол сияқты қосылған Q1 тұрақты болады екен. Зарядтың сақталу заңы бойынша зарядталған бір оң және бір теріс зарядтардан тұратын бөлшектер тек қосарланып қана пайда болады және жоғалады. Мысалы протон және антипротон, электрон және позитрон. Электростатикалық өріс деп қозғалмайтын электр зарядының өрісін айтады. Оның вакуумдегі таралу жылдамдығы 300 мың километр секунд екен. Жарықтың таралу жылдамдығымен бірдей. Бір текті изотроптық ортада электрлік кернеулік және магниттік кернеулік бір-біріне және толқынның таралу бағытына перпендикуляр болады. Яғни электромагниттік толқын көлденең толқын болып табылады. Кеңістіктің кез келген нүктесінде электрлік кернеулік және магниттік кернеулік толқындарының фазасы бірдей болады екен. Вакуумда электромагниттік өріс үшін мынадай болып түрленіп кетеді. Ротор H тең болады эпсилон 0 дельта E вот дельта T. Ротор E тең болады минус мю 0 дельта H по дельта T. Теңдеулердің бұл жазылымында электр және магнит өрістерінің арасында байланыстар айқын байқауға болады. Олардың біреуінің уақыт бойынша өзгерісі басқа вектордың құйынды өрісін туғызады. Яғни электр өрісі бар жерде магнит өрісі болады екен. Байқап тұрсаңыздар. Айнымалы электромагниттік өріс тербелістерінің кеңістікте таралуын электромагниттік толқын деп атайды. Енді Максвеллдің болжамы бойынша электромагниттік толқын тоғы бар өткізгіштің бойымен электрикте және электр зарядтары жоқ вакуумда де тарала алады екен. Максвелл теориясынан шығатын аса маңызды салдардың бірі электромагниттік толқынның таралу жылдамдығының шектілігі. Оның есептеулері бойынша электромагниттік толқынның таралу жылдамдығы, яғни С тең болады, 1 бөлінген тубрасы эпсилон 0, көбейтілген мю 0. Есептеген кезде бұл 3 көбейтілген оның 8 дәрежесі метр секунд тең екен. Мұндағы эпсилон 0 деп отырғанымыз электр тұрақтысы, яғни оның мәні бар. 8.854 көбейтілген оның минус 12 дәрежесі. Арада бөлінген метр. Магнит тұрақтысы да, яғни мю 0, оның мәні 1 бүтін
Мыңнан 257 көбейтілген оның минус 6 дәрежесі генри бөлінген метрге тең екен. Электромагниттік толқынның ортадағы таралу жылдамдығы Максвелл формуласы бойынша олай анықталады. Жылдамдық, жарық жылдамдығын n-ге бөлінгенге теңдер. Бұл арғай жылдамдықта c бөлінген түбірасында эпсилон мю. Мұндағы n деп отырғанымыз бұл ортаның сыну көрсеткіші, эпсилон ортаның диэлектрлік және магниттік өтімділіктері. Электромагниттік толқынның теориялық есептеулер арқылы табылған вакуум деген жылдамдығы тікелей өлшенген жарық жылдамдығына тең, болуының маңыздылығы өте ерекше. Электр зарядын қоршаған ортада электростатика өрісі болатын сияқты, тоқтарды қоршаған ортада магнит өрісі болады екен. Магнит өрісі осы өріске әкелінген тоғы бар өткізгішке әсер ететін күш арқылы байқалынады. Тоқтардың магниттік өзара әсерлесуі материяның ерекше түрі магнит өрісі арқылы жүзеге асады. Енді магнит өрісінің негізгі қасиеті сол өрісте орналасқан тоғы бар өткізгішке күштің әсер етуі. Магнит өрісінің қасиеттерін зерттеу үшін тоғы бар рамка қолданылады. Берілген нүктедегі магнит өрісінің бағыты ретінде рамкаға жүргізілген оң нормалінің өрістегі бағыты алынады екен. Тоғы бар рамкаға әсер ететін күштер жұбының айналдыру моменті ол PM көбейтілген ба, векторлық көбейтінді. Тік жақшаның ішінде мұндағы PM деп отырғанымыз I көбейтілген S көбейтілген N. Бұл тоғы бар рамканың магниттік моменті болады екен. Яғни бұл жерде А мұнда айтылмай кетіп тұр. Мұндағы Б ол магнит индукциясының векторы деп аталатын магнит өрісінің сандық сипаттамасы. Магнит индукциясы векторының дивергенциясы әрқашан нөлге тең. Себебі табиғатта магнит зарядтары болмайды. Бір текті магнит өрісінің берілген нүктесіндегі магнит индукциясы магниттік моментті бірге тең рамкаға оған жүргізілген оң нормаль өрісі бағытына перпендикуляр болғандағы әсер ететін максималды айналдыру моменті арқылы анықталады. Яғни өлшем бірлігі тесла. Электр өрісінің кернеулігі деп өрістің берілген нүктесіндегі бірлік оң зарядқа әсер ететін күшпен анықталатын шаманы айтады. Электростатикалық өрістің күштік сипаттамасы ретінде берілген нүктедегі электр өрісінің кернеулік векторы алынады. Яғни кернеулік векторы тең болады күш векторы бөлінген зарядқа. Мұндағы F өрістің сол нүктесінде орналасқан сыншы Q ноль зарядқа әсер етуші күш. Вакуумдегі нүктелік заряд өрісінің кернеулігін төмендегідей өрнектеуге болады. Электр өрісі кернеулігінің өлшем бірлігі вольт бөлінген метр. Магнит өрісінде жылдамдықпен қозғалатын, V жылдамдықпен қозғалатын электр зарядына әсер етуші күшті Лоренц күші деп атайды. Лоренц күші төмендегі формуламен анықталады. Лоренц күшінің бағытын анықтауға болады. Бізде физиктерде Лоренц күшінің бағытын сол қол ережесі бойынша анықтайды. Лоренц күшінің модулын төмендегіден көруге болады, байқап отырсаңыздар. Яғни заряд көбейтілген жылдамдық, көбейтілген индукция векторы, көбейтілген сенім сальфа. Мұндағы альфа деп отырғанымыз жылдамдық пен индукция векторларының арасындағы бұрыш. Кулон заңы екі нүктелік электрозаряд өзара әсерін сипаттайтын заң. Кулон заңы бұл тыныштықта екі нүктелік зарядтардың модульдерінің көбейтіндісіне тура пропорционал, ал ара қашықтықтың квадратына кері пропорционал. Таңбасы зарядтардың таңбаларының көбейтіндісімен бірдей болады, ал бағыты сол екі зарядты қосатын түзу бойымен бағыттас күшпен өзара әсер етеді. Векторлы түрде
кулон былай тұжындырып берді бізге төмендегі формуланы қарасаңыздар. Мұндағы f бірде екі деп отқанымыз бірінші сәреттен екінші сәретке әсер ететін көш. Ал кубір кубик зарядтар шамасы бұл R1-де келіп отқанымыз радиус вектор, яғни модулі R1-ге тең бір зарядтан екінші зарядқа бағытталған вектор. К деп отқанымыз ол пропорционалдық коэффициент. Мана ал жоғары жақта оның мәнін көрсетіп кеткенбіз. Осылайша заңға сәйкес бір текті зарядтар бірін-бірін итереді. Қарап отырсаңыздар. Ал әр типті зарядтар бір-бірін